аэропорт жайлы клип түсірілді. Иә, жақында клип түсірілді. Біз бір-екі жер үзінділерін қарадық. Ана ұрсатын жерлер ма бар, иә? Бірақ біздің ойымызша ол жерде бір айтылмаған дүние бар. Кішкене көрерменнің көбісі бұл клиптің мәнісін түсінбейді. Түсінген жоқ. Не үшін ұрсып жүр? Не, ана жігіт кім? Иә, арна үшін. Ештеңе түсініксіз. Артынан неге қалмай жүр? Иә. Дәл қазір, құрметті достар, Қызық Таймс бағдарламасы шындықты ашады. Негізінде бұл клип ана қасындағы жігіт кім екенін дәл қазір барлығыңыз бірге. Иә, біз кейбір жерлерінде музыканы алып тастап, жалпы мәтінін дауысын аштық, сөздерін дауысын аштық. Сюжет желісі бойынша ол Еркенің жігіті емес, банктен келіп отырған менеджер. Күндердің күнінде Ерке Есмахан кредит алып, соны қайтаруға келген менеджер екен. Ендеше экранға назар аударайық. Кеттік. Негізінде әңгіме қандай болған екен? Ерке қайда кетіп бара жатсыз? Несиеңізді қайтарсаңызшы, дардай әнші емессіз бе? Ұялмайсыз ба? Үйіңізге келіп тұрып қой. Телефоныңызды ұстай алмайсыз. Қанша рет хабарластық? Телефоныңыздың қайда жатқанын да білмейсіз. Жарайды, қазір өзім әкеп берем. Шынымды айтам, күніне бір 10 рет звондайтын шығармыз. Мүлдем көтермейсіз ғой. Не деген адамсыз? Оны тағы қашып кетті ғой. Ерке, Ерке, түсініңізші, бұл менің жұмысым. Қалай түсіндірсем болады енді? Ерке, тым болмаса чемоданыңызды тастап кетсеңізші, ішінде бір бағалы нәрсе бар шығар. Екінші чемоданыңыз бар екен ғой? Оны да тастап кетіңіз. Ерке деймін. Қойша, уақытты аяп шиелен. Саламатсыз, сайранға дейін ба? Отыра беріңіз. Ерке, Ерке, тоқтай тұрыңыз. Сіз банққа несие сұрап келгенде барлық құжаттарды сіз үшін жасадым ғой? Өтірік айтпаш, өзі үшін жасадым. Ерке, сіз несиені төлемегенше, мен сізді ешқайда да жібермеймін. Мен таксидің ақшасын қайтармаймын, жүресіңдер ма? Енді мен төлемейтін шығармын. Сен ылғи жауапкершіліктен қашасың. Сезесің ба? Уақыт болса сәл қалды. Бір жұмысы жатқанда. Қазір, тұра тұршы. Алло, басеке, мен ғой. Жаңа Ерке Есмаханның несиесі бойынша. Жағдай былай болып тұр, Ерке біздің корпоративке өнер көрсетсе. Жо, тегін ғой. Бас несиесін жауап берсек болды. Қалай, келісесіз ба? Енді қазір енді өзіммен, қазір өзіне берем қазір. Сөйлеспейсіз ба? Жарайды, жарайды. Я, бауырым, сендердің корпоративтеріне қатыссам, мен де несиемді жауап бересіңдер ма? Өкпе қуасы ма? Әнші болу керек еді. Қош емет, еріңіз! Қош емет! Мінекей осындай шағын фантазия.